бизде төрт қан тобы бар адамдарда. Бірінші қан тобы, екінші қан тобы, үшінші және төртінші қан тобы. Олардың әртүрлі өздеріне байланысты әртүрлі ерекшеліктер болады. Мысалға, бірінші қан тобы А антигені, яғни А агглютиногені, А нәруізі болады. Ал екінші қан тобында, бірінші қан тобында 0, яғни ешқандай А и Б антигендері және нәруіздер болмайды. Ал екінші қан тобында Б нәруіздер болады. Сол сәйкесінше сіздің білуіңіз бойынша менің тақырыбым түрлі қан тобы бар адамдардың патогендік ерекшеліктері. Яғни патогендік деп отырғанымыз адамдарға бөгде заттардың, яғни микробтардың, вирустардың кіруі бойынша адамдар әртүрлі, яғни әр қан тобы әртүрлі аурулармен ауырады. Мысалға келтірсем, менің дәлелдеулерім бойынша мен Ақтау қаласының 100 адамдарына опрос жасап, яғни олардан интервью сұрап, мен қандай қан тобы қандай аурулармен көбінесе ауыратынын анықтадым. Сол анықтамалар бойынша бірінші қан тобы көбінесе язвенный аурулармен ауырады екен. Бұл язвенный аурулар ауыздың стоматиті болуы мүмкін, немесе асқазанның 12-лік ішік ұлтабардың аурулары болуы мүмкін. Сонымен қатар екінші қан тобы көбінесе эндокриндік аурулармен ауырады екен. Бұның барлығы да адам біздің жеріміздің, Ақтау қаламыздың климатына байланысты болады ең алдымен. Сонымен қатар екіншіден ол өзінің жейтін тағамдарына, олардың қалай тамақтануына байланысты болады. Яғни менің мақсатым осыны анықтау және адамдарға өзінің диетасын, яғни тамақтану режимін көрсетіп оларға белгілеу.